Құрметті достар, жаңа ғана Али Оқапов Нұрлан мен Мұраттың әнін орындады, иә? Орындады, иә. Негізі ескі әндер немдеге шығарады деймін да? Соны білмеймін, өтпейді ғой олар. Өтпейді ескі әндер, мүлдем өтпейді ғой. Қазір жаңа әндердің заманы ғой қазір. Иә, ретро ән деген бітті, оның заманы өтіп кетті. Ескі әндер қазір өтпейді ол. Өтпейді? Өзінің заманы. Смысла өтпейді. Смысла өтпейді, түсінбедім ғой. Смысла өтпейді. Шапалақ көремін, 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 көремін. Қалай өтпейді, братан, мен түсінбедім жоқ мына жерде. Қалай өтпейді? Бәріміз сол 80 жылда, 90 жылда хитпен өстік қой бәріміз. Иә. Мамамыздың тойымызда өзіміз билеп жүрдік қой. Жоқ, тоқта, тоқта. Сен ол кезде туылған жоқсың ғой. Іште билеп жүрдік қой. Жа, жігіттер. Сен кімсің жалпы? Сендер кімсіңдер? Біз жалпы 99 тобымыз. Енді біз енді жұлдыз. Көріндер ма? Тұра тұрыңдар. Әлемес. Біз жалпы 99 тобы өте сондай уникальный топпыз да. Енді әнші жұлдыз болғаннан кейін біз әртүрлі стильді, әртүрлі образда, әртүрлі нәрселерді айтуымыз керекпіз да. Сол үшін мамаларымыз бен папаларымызға қарап, солар кезінде билеп жүрген анау Modern Talking, Modern Talking өлеңдері бар ғой. Біздің енді үлкен кісілер оның текстін түсінбейді ғой. Біз соны переводтап, новый өлең қып шығардық. Пожалуйста, қазір сіздерге ремиксін айтып береміз. Арнайы сіздер үшін көрермендер, қабыл алыңыздар. Жоқ, тоқта, асықпаңыздар. Тоқта, сонда мынау не үстілеріңе не киіп алғансыңдар сонда? Не мынау? Біз ескі ән дедік қой, ескі киім деген жоқпыз. Мынау атамның пиджагы ғой. Атамнан қалып кеткен. Аха. Мынау атамның досының пиджагы. Мынау атамның досының пиджагы, мынау атамның кластасының пиджагы. Мынау менің өзім пиджагым, нормально, Құдайға шүкір. Құдайға шүкір деп. Сонда жарайды, пиджак атаңдікі, мұрт ше. Мұрт батяныкі ғой, батяныкі. Фредди Меркуридің мұрты сияқты ғой. Аха. Батядан қалған, Құдайға шүкір. Сақал ше. Сақал нағашымдікі. Салмақ ше. Құдайдың бергені. Аузында. Тұр ма? Өзімдікі, өзімдікі. Тұр өзінікі. Бере саған ғой, бере саған. Енді не мынау түрлеріңе сонда ескі ретро киіммен келіндер, мына аккордеон не үшін? Бұл баян, аккордеон емес. Баян Есентаеваның продукциямыз десеңдерші, иә? Баян Алагөзова қазір. Орындаса орындасын. Құрметті телекөрермендер, дәл қазір басқа арнаға ауыстырсаңыздар болады. Алдын ала кешірім өтінеміз. Кешірім сұраймыз, бүлдірейін деп тұр. Құрметті залдағы көрермендер, құлақтарыңыз жауып, кішкене шыдаңыздар енді. Үш-ақ минут айтады да кетеді бұлар. Жарайды, ендеше құрметті достар. Өздеріңіздің бағаларыңызды бересіздер, алдын ала кешірім сұраймыз. Сахнада 99 тобы. Thank you.
айналып жүрмін мен. Оно армандаймын сені күндізде түнде де, еріп кеткім келеді нәзігенімде. Жүрегімді қинама, сезіммен сен ойнама, жаным мені алдама, отпен ойнама. Жүрегімді қинама, сезіммен сен ойнама, жаным мені алдама, отпен ойнама. Жүрек жұтқан болама, керегімді алама, бағаңа шық боласын, қайлы барасын. Жүрек жұтқан болама, керегімді алама, бағаңа шық боласын, қайлы барасын. Қашып болдым бір көргенін қалдым сені ұматып, сен жүрсің ғой махаббатты аңғармай ақорлатып. Махаббатым не екенін білсең жаным арманым, сені жаным бір көргенін ұматып қалғаным. Сен жаным өлдірген көздерінен айналдым, саған жаным бір көргенде жетемін деп қиналдым. Саған жаным жету деген жер мен көктің арасы, бір ортасы жылтыраған жүзіңді мен қимадым. Сонда не болды сонда? Міне, мынау әлемдегі ең нашар топ, міне, мыналар. Не болса, не боптал? Мұрттың ғой тағы. Не боптал? Не боптал? Жоқ, халық сұлап атыр ғой, солай ма? Солай ма, солай ма? Ұнады ма? Түсінбедім, сендерге ұнап атыр ма сонда мынау? Жоқ, мен түсінбедім. Не үшін, не үшін? Мысалы мынау болған ән ғой жігіттер. Шетелдің әнін алдыңдар да қазақшаға аудара салды. Сонда не? Кәдімгідей мәтінін қазақшаға аудара салсаң, сол ән біздікі бола сала ма сонда? Ну да? Не болды братан? Жұрттың бәрі ұрлап алып отыр ғой. Біз не олардан кембіз бе не? Сол айтам. Тоқалдан туылғанымыз ба? Мен реально тоқалдан. Тоқташы. Енді ең бастысы халық құнаса болды ғой халыққа. Соны айтам. Қалғаны еш нәрсе етпейді. Он! Жұрттың бәрі ұрлайды да, ұрлайды да, айтады да, ол бәрібір соны ұрлап істей береді, сол себепті енді солай ұрлауға тура кеп тұр енді. Не, бір ән жазғызуға болмай ма сонда? Бар ғой, негізі бар ғой. Өздерің шығарсаңдар болмай ма? Неге бір композиторлерге барып, өздерің жаңадан бір қазақи мелодиямен, қазақи әуенмен бір ән жаздырмайсыздар дұрыстап? Ой, брат. Просто ақша жоқ қой. Ана атамыздың пиджагымен жүрміз ғой. Соны айтам. Вообще ақша жоқ, киім жоқ. Скоро жапырақпен жүретін сияқтымыз ғой. Біз жапырақ байлап алдық. Жарайды, ақша пайда болды дейік. Қашан осылай біреудің әнін аударып алдығанды қашан қоясыңдар? Мынау енді бұл сұрақ өте орынды сұрақ енді. Мынау қазақ эстрадасының жұлдыздары қашан өлеңді ұрлағанын қояды? Біз де сол кезде қоямыз. Дұрыс па? Дұрыс па? Дұрыс. Дұрыс. Айттым ғой, брат, айттым ғой, ұнайды бәріне. Қысқасы, құрметті шығармашылықта жүрген азаматшалар, бұлардың айтып тұрғанда жөн шығар. Сіздер қойыңыздар. Бұндай әндерді айту тек қана 99 тобына ғана тән болсын. Тек қана 99 тобы жасасын, қалғандарыңыз барлығы бүгіннен бастап жаңа өзіміздің дүние шығарайық. Тек қана 99 тойда ән айтсын дейікші. И мынандай өтпейтін әзіл айтпаңыздар ешқашан. Сонымен құрметті достар, бізбен бірге болған бір шарегі жетіспейтін 99 тобы. Қошеметтеріңіз!